Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Олжа, достар. В общем, бүгінгі видеода мен өзімнің гильдияма, өзіміздің емес, в общем, біздің гильдияға адам шақырайын деп отырмын. Кімде кім кіреді, давайте, кіріп алыңдар. Және де, достар, бір офицер бос тұр, сондықтан да кімде кім кіріп, өте керемет ойнайды, соған точно офицерді беретін боламыз, достар. Және де бізбен бірге отряд турнирларға да қатысуларыңыз мүмкін, егер де мықты ойнайтын болсаңыздар. Және де сендерге көп көп рахмет, просто активность мощь болып жатыр сендерге, прям жестко, достар. Қараңдар, общий просмотр 180, өте керемет, достар. Сендерге просто от души, достар, сіздерге үлкен рахметін айтамын. Енді, достар, өте керемет активность көрсетіп жатсыңдар. Енді гильдияға адам осылай шақырайын деп отырмын, достар. Ол да біз отрядта турнир, адамдар жинап, яғни отрядқа қарсы турнир, өте керемет және де өте көп турнирларға шығатын боламыз. Сондықтан да кімде кім кіреді, так что мүмкіндіктерің бар, кіретіндер болса, кіріп алыңдар. Ал егер де кірмеймін, гильдиям бар дейтіндер болса, просто лайктан басып, арнама тіркеліңдер. Ал егер де мен кіремін, гильдияның айдиін жазып кетші дейтіндер болса, достар, смело айдиін жазып беремін. Және де сіздер маған өздеріңіздің айдиларыңызды жазып беру керексіздер, мен сіздерге тастап, сіздерге гильдия кіргізетін боламын. В общем, түсіндіңіздер деген ойдамын. Сіздермен бірге болған мен, Олжа KZ. Амандықта жүздескенше, сау болыңыздар.